Бәріңе сәлем, сендермен бірге мен, Маша. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа скайблогыма қош келдіңіздер, достар. Бүгінгі бөлімде дейтін өте ерекше скайблог болмақ, өйткені біз үшінші кезеңге, достар, келесі бөліміне өткен болатынбыз. Алдыңғы бөлімде өздеріңіз кім көрді, кім көрмеді, достар, көргендер болса, достар, лайк басып кетеміз, көрмегендер болса, сол видеоны, достар, қараймыз, достар. Ол видеода дейтін, яғни мен дейтін алдыңғы бөлімде мобтар, иә, мобтар, достар, скайблоктан моб, яғни мутант мобтар тауып алған болатын, достар. Сол мобтарды, достар, қызық көріп, кәдімгі ішіне күшті неше түрлі жұмыртқалар, ана мынау үшін күшті нәрселер шыққан болатын. Кім көрмеді, в общем, соны көріп кетіңіздер, достар. И бүгінгі бөлімде біз келесі кезеңге өткен болатынбыз, достар. Бұл жолғы скайблоктың түрін қараңыздар, достар. Мынаны қарасаңыздаршы, мынандай скайблок көрдіңіздер ма, достар? Алмаздан жасалған мынау дейтін, бірақ не екенін мен түсінбедім, достар. Қандай скайблок екен? Осындай скайблок келесі кезеңге өткізді бізді. И, достар, бүгінгі бөлімде осы скайблокты өтетін боламыз, достар. Не табамыз, не қызық болады, бүгінгі бөлімде көретін боласыздар. Давайте, достар, арнаға тіркеліп, лайк басып кетейікші бәріміз де, достар. Астта «Подписаться» деген қызыл кнопка бар, соны сұрға айналдырып жіберейік, достар. Маша үшін өтініш, достар, мен үшін, достар, бәріміз тіркеліп, тіркеліп, көптеген подписчиктерге жете берейік, достар. Өйткені бізде дейтін, Маша Медведьтен видеолар өте аз, сондықтан, достар, көп түсіргенімді қаласаңыздар, давайте, достар, бәріміз «Подписаться» кнопкасын басып жіберейік. Ал, достар, кеттік. Ал көп сөйлемейміз біз, әрине, достар. О, бізге бұл жолы сундуктан зат берді, прикинь, достар. Мутный зелье дейтін, аналардың бәрі сосын керек болады, по идее, бар ғой. Или ала салайыншы қазір, керек болып қалады маған, бар ғой. Ертең өкініп жүремін өмірі, осы алмай, алмадым, алмадым деймін де, өкініп жүремін. Давайте, достар, бізге, әрине, блок керек болады. Ана жаққа барғым келіп тұр. Ана жерде, достар, тағы бірдеңе бар екен, портал тұр қасында. Ойлаңыздаршы, портал тұр ғой. Так, давайте, кеттік. Бізге дейтін, о, бізде дейтін, айтпақшы, не бар ғой. Давайте верстак жасап аламыз, достар. Верстактан кейін бізге, әрине, палка керек. И және де бізге енді осы жолы, достар, алмазды сындыру үшін, алмазды, ё-моё, алмаз сындыру бізге бір қайын. О, достар, мына қараңыздар, ана жерде есік бар екен. Мәссаған, достар, мына қараңыздар. Давайте мен қазір ағаш па, ағаш, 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 ағаш. Мына жерде, мә, булыжник болғанда ғой. Е, достар, міне, бұл жерде, е, достар, менде булыжник жоқ қой, булыжник. Давайте, достар, мен дейтін онда қазір мынандай верстактан не жасап алайын, кирка жасап ала қояйын. Кирка керек болады, әрине, бізге. И және де болды, достар, почти сындырып, қалған бәрін сындыра беретін боламыз, достар. Мына қараңыздар, мына жерде бір есік тұр екен, қараңыздаршы. Мына есікті ашсам бола ма? Бір дауыстар шықты, достар, сіздерге естіле ма? Бір дауыстар шықты мына жерден, бар ғой. Тыңдады, көрді, естідіңіздер ма? Мына қараңыздар. Е, достар, мен дейтін кәдімгі че-то кезең кезеңге өткен сайын қорқынышты болып бара жатыр че-то, бар ғой. Давайте, достар, есікті ашамыз да бірге. Давайте, лайк бастың ба, лайк бастың ба? Давай, кеттік. Ал, достар, ал, есікті ашамыз. Ема, достар, есік ашылды. Давайте, достар, ішіне кіріп көрейік, не шығады екен, достар. Жаймен, жаймен, давайте есікті оп деп жабамыз. Не дейді? «Кнопканы баспа» дейді, достар. Кнопканы бізге басуға болмайды екен, достар. Қай кнопка? Ё, қан мынау ма? Ё-моё, достар, кнопканы баспаймыз, баспаймыз. Так, ема, достар, мынаны қараңыздар. Ал не деген жазу, не дейді? Ағылшынша бірдеңе деп жазып қойыпты. «Алиен» дейді, достар. Гитара жатыр. Ё-моё, сиырдың бас сүйегі жатыр ғой мына жерде, сиырдың. Ема, алмаздар бар екен, достар. Давайте бүгінгі бөлімде алмазды сындырып кетейін мен болмаса, бар ғой, ештеңе таппасам да. Ё-моё, адамның сүйегі жатыр ғой мына жерде, адамның дейтін. Ема, достар, о, ма, достар, мына қараңыздар, алтын тауып алдым. Алтын бар екен мына жерде, достар. И және де, достар, мына жерде басқа не бар? Так, алмаздар, достар, осы жақ па? Ух ты, ё-моё, свет істейді ғой мына скайблоктың до того светі. Так, давайте, достар, сундукты ашып көрейік. Ё-моё, мынау не енді, достар? Қараңыздар, мен мына жерде алмазды сындырамын деп отырғанда бүйтіп отырған едім, сундуктан бүйтіп фық етіп алмаз шығады ғой, ойлаңыздар, достар. Ё-моё, бәрін алып ал, алып ал, давай, Маша. Ё-ма, достар, біз байыдық қой мына неде. Ема, достар, давайте бәрін алып алайық. Ё-моё, достар, давайте барып кирка сатып алайыншы. Тез, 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 тез кирка істеп алайын. Так, ё-моё, достар, мына жерде бізде, давайте, ағаштарымызды аямай істейміз ғой. Так, оп, а, жоқ, міне, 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 достар, ма, достар, мына қараңыздар, алмазный кирка жасап алдым мен дейтін. Болды, достар, мен баймын бүгінгі бөлімде. Так, давайте кіріп көрейік, тағы не бар екен, достар. Маған қорқынышты екен алатын. Достар, алтын сындырып аламыз. Алтын бізге, әрине, керек, достар. Алтын тауып алдық. О, астын көрейікші, достар. Ема, достар, астында дейтін бізде киімдер мен, достар, мылтықтар, патрондар мен пышақ жатыр ғой еще до того. Ема, достар, мынаны қарасаңыздаршы. Мен қаншер болып кетпейін, Маша қаншер болып кетпесін. Давайте киімімізді киіп аламыз, әрине. Қараңыздар, достар, вот міне, мына скайблок маған өте қатты ұнайды. Сіздерге ұнай ма, достар? Давайте комментарийға жазып кетейік. Тағы да келесі кезеңдерге үнемі, үнемі өтіп отыратын боламыз, достар. Мына кезең маған ұнап тұр, достар, өйткені алмаздар өте көп, достар, мына жерде. О, алмаз сындырып аламыз, достар, алмаздар өте көп. Так, басқа ештеңе жоқ па, не сонда мынаның ішінде? Мына кнопканы баспа деген екен, достар. Мен мына кнопканы бассам, қазір маған бірдеңе болуы мүмкін, сондықтан басуға ше. Давайте кейін басып көрейікші оны, кейін, қазір. Давайте мен алмаздардың бәрін, мына алмаздардың бәрін сындырып ала берейін, достар. Так, оп, алмаздардың бәрін сындырып аламыз. О, ана жерде бір алма жатыр екен. Ойбай, ойбай, мына жерде бір алмаз. Ой, ё-моё, достар, мен қаяққа түсіп кеттім че-то? Ема, тағы бір қойма бар ғой мына жерде, достар. Ойбай, ойбай, ей, ойбай, түрлерін ай, түрлерін ай! Ё-моё, достар, мыналар хаги ваги ғой, хаги ваги. Мама, түрлерін қараңыздар, достар. Сен маған неге бүгінгі бөлімде персонаждар, бірдеңелер шықпады десем, достар, хаги ваги атып шыққан ғой, ойлаңыздаршы. Мама, түрін қараңыз, қорқынышты. Фуй, түріне қарағым келмейді менің бар ғой. Ё-моё, достар, тағы да бір қойма тауып алдық астына дейтін. Ё-моё, астына түсе берсем, түсе береді ма, не сонда? Так, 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 так. О, а, жоқ, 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 ё-моё, жопса, жопса, жопса. Ема, достар, хаги вагилар тауып алдық. Мына жерде қанша хаги ваги? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, бес хаги ваги тауып алдым бүгінгі бөлімде, достар. Өте қызықты видео болайын деп тұр. Ё-моё, еще мен бұл хаги вагиға еще айнала аламын ғой мен қазір дейтін. Ема, достар, скайблок өте қызықты болып жүр соңғы кездері маған бар ғой. Давайте мына жерде мынау не, сүт па, мынау немене бәле? Хаги вагидің отаны ма, немене бәле мынау? Мама, достар, түк түсініксіз нәрселер, хоррор заттар ма, қорқынышты. Давайте сундук. Достар, давайте, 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 тез, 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 мына бәрін. Ой, заттар толып кеткен ғой менде. Ема, достар, заттар толып кеткен. Давайте мына бәрін сындырып тастаймыз. Давайте, хоп, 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 хоп. Давайте, оп и оп. По идее, шыға аламын ба? Жоқ, шыға алмайды екенмін. Тағы біреуін қою керек екен. Ой, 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 достар, мына жерде не тіреп қалды мені? Давайте мына, давайте мына бәрін. А, жоқ, все, все, достар. И және мынаны қойып жібереміз. Болды, достар, шыға аламын мен қазір дейтін. Давайте заттардың бәрін давай төбеге қойып тастайын. Қазір мен бүткіл алмаздардың бәрін алып кетпеймін ба, достар? Хаги ваги тауып алдық қой, прикинь, ойлаңыздаршы. Давайте мына сундукқа салып тастайық. Давайте, достар, ана островқа барып көрейік та біз бәріміз, иә, бірге ана островқа барып көрейік. Сосын сол островта, достар, көретін боламыз. Ол жерде не табатынымызды білмедім, достар, ол жерде. Сондықтан видеоның соңына шейін қараймыз бәріміз. Так, давайте, достар, мына жерден бәрі сундуктың ішінен. Уа, достар, мына қарасаңыздаршы. Мә, мен аюға апарсам дейтін, аю вообще таңғалатын шығар, достар. Өйтіп бәрін алып кетейік және хаги вагиге айналамыз қазір, достар, хаги. Давайте, достар, мен бірден хаги вагиге айналып, ана островқа бармайын ба да, сөйтейін да, иә. Давайте, достар, қазір хаги вагиге айналайын. Опа, достар, мінекей, хаги ваги айналдым. Қараңыздар, достар, мен хаги вагимін, Маша хаги ваги, прикинь, достар. Қараңыздар, айнымаймын ғой, иә, ұқсаймын ғой, иә, ұқсаймын емес, айнымаймын ғой вообще. Так, кеттік, достар, жаймен, жаймен. Опа, төбеге міне. Ой, ё-моё, басым сыймай жатыр ғой менің. Давайте мына сындырып тастайық. До мен дейтін, достар, сыймай жатырмын ғой мына жаққа. Ема, достар, бізде до того не көптігі соншалық, лақтырып жатырмын ғой мен. Ертең е осы алмаздарға зар болып қаламын ғой ертең дейтін. Так, ойбай, мына жерге сыймайды екен ғой еще мен дейтін, достар. А, давай онда мен дейтін, давай заңды бұзамын конкретно, конкретно. Давай мына жерде, оп, достар, қараңыздар, хоп, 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 достар, мына жаққа шығып алдым. И кеттік, достар, ана островқа барамыз, кеттік. Давайте, менде дейтін қанша не бар менде дейтін? В общем, достар, алмаз өте көп. Давайте кеттік, ана островқа алмазбен бара берейік. Бізде жетеді ғой алмаз дейтін, достар, жетеді. Давайте кеттік, достар. Ана островтан қызық заттарды көреміз қазір. Қызық заттар болса, достар, бірге көретін боламыз. Достар, видеоға лайк басып, арнаға жазылып отырайықшы, достар, бәріміз. Достар, бірге 1000 подписчик, 2000 подписчикке жете берейік. Так, оп, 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 достар, жеттік мына островқа да. Мына қараңыздар, достар, портал бар екен мына жерде дейтін. Ё-моё, портал. А неге паутина? Ойбай, паутина алып қойыппын ғой. Паутина неге қойған ана жерге бәрі? Так, достар, че-то подозрительно. Мына жерде де есік, есік болып тұр ғой да ана жерде. Давайте ана астына барып көрейікші, мына астына. Ой, ей, мына астында дым жоқ па, не? Достар, мынаның астында дым жоқ, походу. Ё-моё, мен өліп кетпей, не? Достар, болды, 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 достар, шыққым келмей қалды, достар. Че-то бар ғой, қорқынышты мынау аяқ дейтін. Давайте, оп, мынаны, оп, все. По идее, достар, бұны келесі бөлімде көре берейік. Достар, бұл порталдың ішінде не бар екен? Достар, давайте видеоға лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаймыз. Бүгінгі скайблок өте қызықты болды деп ойлаймын. Бүгінгі скайблокта біз дейтін Хаги Вагиді тапқан болатынбыз. Өте қызықты болды деп ойлаймын. Давайте видеоға лайк басып, арнаға жазылып отырамыз. Келесі скайблокта, келесі кезеңде кездескенше аман сау болыңыздар.